Ел тәуелсіздігінің 20 жылдығына орай ұлттық арна тілшілері кең байтақ Қазақстанның 14 облысын аралап, көзбен көрген, көкейге түйгенін бағдарлама ретінде көрерменге ұсынды. Мақсат аймақтағы ағайынның егемендік тұсындағы қол жеткізген жетістіктері мен табыстарын паш ету. Қазақстан менің елім жобасында ел еңсерген табыс пен асқан асуы қамтылды. Бүгін назарларыңызға батыс Қазақстан облысын ұсынамыз. Батыс Қазақстан облысы. Қазақстан Республикасының солтүстік батыс бөлігінде орналасқан аймақ 1932 жылы құрылған. 1992 жылдан бастап Батыс Қазақстан облысы атауына ие болды. Аумағы 151.000 шаршы шақырым, халқы 607.000-нан асады. Облыста 2 қала, 12 аудан, 159 ауылдық округ, 482 елді мекен бар. Облыс орталығы Орал қаласы. Отандық күштік құрылымдар үшін арнайы кеме жасайтын зауыт бұл. Орал түгіл елімізде де теңдесі жоқ бірегей. Тәуелсіздік жылдары қайта жасақталған кәсіпорын әскери су көлігінің 15-ін құрастырып шығарған. Оралдық кемелер қазір Жайық пен Каспий айдынында арлы-берлі жортып жүр. Елдің тыныштығын қорғап. 95-ші жылдан бастап біздер ең бірінші шығарған кемеміз мына сұңқар кемесі болатын. Салмағы 12 тонналық кеме, содан бастап 98 жылдан бастап біздер барыс кемесін бастап шығардық 43 тонналық. Содан кейін барып бүркіт деген кеме шығарып жатырмыз. Ақжайық өңірі электр жарығы мен жылудан тарықпайтын болды сәтін салса. Бұдан 2 жыл бұрын облыста газ турбиналы станса салына бастады. Көгілдір отын көмегімен қуат көзін өндіретін өнеркәсіп ошағы жуырда ғана іске қосылды. Газ турбина ресурстарын пайдалануы мол. Білесің, бізде Қазақстанда су жоқ. Гидроэлектростанция салатын. Және ТЭЦ-тарға, мазут сағатын өте мұнайдың жаттарының бәрін пайдалануға. А газ ең және оңайы деп ойлаймын, және ең бағасы төмен деп осы энергияның болашағы сол жүректермен бар деп айтқым келеді. Ақжайық өңірі Ресейдің 5 облысымен шектеседі. Тиісінше мал өсіріп, етін экспорттауға қолайлы аймақ. Бұл өлке Қазақтың ақбас тұқымды Зеңгі баба төлін берген құтмекен. Қазір Оралда сиыр етінен өнімнің түр-түрі дайындалады. Оралдағы ет консервілеу зауыты тәуелсіздік жылдары ашылды. Келер жылы 20 жылдығын атап өтеді. Алғашында 5000 дана қалбыр шығарып келген еді. Қазір бұл көрсеткіш 85000 данаға шығып отыр. Яғни өндіріс 17 есе ұлғайған. Мұнда әрбір банкінің бос кетпеуі қадағалынады. Әрбір банкіге ең алдымен лавр жапырағы салынады. Лавр жапырағынан соң сол 325 грамм ет әрбір осы консерві банкісіне үлестіріліп салынады екен. Оралдағы онкологиялық аурухана, су жаңа ғимарат жуырда ғана пайдалануға берілді. Қазір мұнда аты жаман кеселге қарсы түрлі ота жасалады. Емдеу мекемесі 180 орынға шақталған. Соңғы үлгідегі озық жабдықпен жасақталып, обырды ойрандауға сақадай сай. Тәуелсіздігінің алуына 20 жыл қарсаңында көптеген ізгі шараларды қолданылып жатыр. Соның біреуі осы Батыс Қазақстан облысында бірінші болып облыстық онкологиялық 180 кереуетке жаңа онкологиялық диспансер ашылды. Қазіргі біздің онкологиямыз өте бір керек дергізінде ашылған шара деп ойлаймыз. Ақжайықта жастарды баспанадан тарықтырмаудың ұтымды жолы табылды. Оралда алғаш рет аймақтық жас отау бағдарламасы іске аса бастады сәтімен. Түтін түтетіп шаңырақ құрған әрбір жанұя үшін бірқатар жеңілдіктер қаралған. Қысқасы, жас отаудың тұрғындары дән риза. Үйленгенімізге 3 жылдай болып қалды, сол 3 жылдың ішінде пәтер іздеп біршама сарылдық. Осылай қол жеткенімізге үлкен қуаныштымыз. Тәуелсіздік тұсында Ақжайықтағы ағайын газ сияқты игіліктің қызығын көріп келеді. Облыстағы 12 аудан түгелдей дерлік көгілдір отынмен қамтылды. Солардың бірі Сырым ауданы тұрғыны Латифолла Ақсақал. Бұдан 66 жыл бұрын жеңістің отын көріп бір қуансам, бүгінде газдың отын көріп бір қуандым дейді ағынан жарылып. Қазір жағдай жақсы деп ойлаймын өзімше. Қиындық өтті бәрі. Тек ендігі жастарымыз бақытты болсын. Е, алдағы сол өздерінің отанына берік болса, бәрі де болады.
Сырым Датұлы атындағы тарихи өлкетану мұражайы бүгінде осы аудандағы халық көп келетін көзайым орынға айналып отыр. Бұл өлке хандар соңғысы Жәңгір хан бабам өркениет өрнегін салып кеткен өркенді өлке. Бұл өлке алаш арыстары Жаханша мен Халел Досмұхамедтер алаш туын асқақ ұстап, ұлт мұратын діттеген рухты өлке. Ең берісі бұл өлке өлеңге мырза, өмірге ырза Қадыр Мырзалы жырларына нәр алған шабытты өлке. Рухы биік өлкенің тәуелсіздік жылдары бүгіні бекем, келешегі де кемел болмақ әлбетте. Әуесбайдың қанаты Жанат Өмірәлі, Жамбыл Белгібай, Гүлнәш Болатқызы, Апта Кейзет, Оралдан.